Амансыздар ма, тікелей эфирде ақпарат сіздермен бірге. Мен Альбина Әшім және сурдо аудармашы Шырын Жанғабыл. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев ардагерлер ұйымы төрағасының орынбасары Өмірзақ Озғанбаевты қабылдады. Кездесу барысында еліміздің дамуына және өскелең ұрпақ тәрбиесіне қатысты мәселелер талқыланды. Мемлекет басшысы аға буынды отбасы институтын дәріптеу ісіне, жастарды әлеуметтік кесел, нашақорлық, лудомания секілді дерттен сақтауға белсенді атсалысуға шақырды. Бүгін ел президентінің қабылдауында болдым. Айтылған мәселелер ұрпақ тәрбиесі туралы болды. Ұрпақ тәрбиесі қай ел, қай халық үшін де өте маңызды мәселе. Қасым-Жомарт Кемелұлы осы соңғы кездесулерде жастар тәрбиесін жетілдіру жөніндегі нақты бағдарлама, нақты жұмыстардың бағытын анықтап берді. Ендігі мәселе осы көрсетілген бағыттар, әсіресе жастардағы кесел болу есептелетін мәселелерді қолға алып, осы бағытта жоспарлы, тиянақты, мақсатты жұмыс жүргізу болып табылады. Бюджет шығысының тең жартысы ұлттық қор және қарыз есебінен өтіліп отыр. Жоғары аудиторлық палатаның төрағасы Әлихан Смайылов парламенттің бірлескен отырысында осылай деді. Соңғы жылдары шығыс артып келеді, сондықтан бюджет тапшылығын бір деңгейде ұстап тұру жеткіліксіз. Олай болмаған жағдайда мемлекет басшысының ұлттық қордың валюталық активтерін 100 миллиард долларға жеткізу деген тапсырмасы қиындайды. Ал үкімет қазына қаржысына қайта-қайта сұрау жасамас үшін экономика өсімін 6%-ға жеткізу бағытында жұмыс істеп жатыр. Қазірдің өзінде құрылыс, көлік және байланыс салаларындағы көрсеткіш жоғары. Экономикалық өсудің негізгі драйвері ретінде инфрақұрылым, өңдеу және агроөнеркәсіп салалары ерекшеленіп отыр. Бұл салаларға ерекше қолдау жасалмақ. Түркі мемлекеттер ұйымы адам ресурстарын дамытуға баса назар аударуда. Бүгін Астанада 23 маусым халықаралық мемлекеттік қызметші күніне орай ұйымның адам ресурстарын дамыту жөніндегі уәкілетті орган басшылары кездесті. Бүгінде Қазақстанда жеке сектордан кәсіби мамандарды тартудың жаңа тетіктері енгізіліп жатыр. Мемлекеттік қызметтен тыс кәсіби мамандарды дарыны мен қабілетін ескеріп, жоғары лауазымдарға конкурссыз тағайындауға мүмкіндік бар. Ұйымға мүше елдерге Қазақстан осындай тәжірибесін ұсына алады. Ал Түркиядан туризм саласын дамыту бойынша үйренеріміз көп. Қазақстанның мемлекеттік қызметшілері осы бағытта Түркияда біліктілігін арттырып жүр. Түптеп келгенде барлығымыздың мақсатымыз осы Түркі мемлекеттер ұйымының ішіндегі адами ресурстардың басын біріктіріп, осы адами ресурстардың жұмысын жандандыру және тәжірибе алмасу өзіміздің мемлекеттік қызметшілердің кәсіби біліктілігін, олардың құзыреттілігі мен қабілеттілігін арттыру. Бұны да бұрадан дұйырмыш олайын. Жаңағы айтып кеткен төрт топқа қатысты нақты жұмыстарымыз жасалды. Түрік елдері президенттерінің шешімімен адами ресурстарды жетілдіру институты құрылайын деп жатыр. Стамбул техникалық университетінде бір магистратура бағдарламасы ашылды. 28 маусымда соңғы қабылдау. Жазыламын деушілер болса, есік ашық. Түркия әуежайларында жолаушыларды тексеру тәртіп өзгереді. Ел парламентінде әуежайларда қауіпсіздікті қамтамасыз ету туралы заң талқыланып жатыр. Егер құжат қабылданса, әуежай ғимаратына кіреберісте жолаушылар мен олардың жүктерін қызметкерлер қолмен тексереді. Мұндай тексерістен бас тартқан жолаушылар әуежайға кіргізілмейді, ұшаққа отырғызылмайды. Сондай-ақ жолаушылардың ұшаққа мінерде тапсырған сөмкелері мен қол жүктері иелерінің рұқсатынсыз және олар жоқ кезде де тексеріле береді. Тиісті заң Түркия парламентінде келесі аптада дауысқа салынады. Түркия халықаралық азаматтық авиация ұйымының мүшесі ретінде оның ережелерін сақтауы тиіс. Егер сіз ұшақпен саяхат жасағыңыз келсе, тексерудің барлық түріне келісім беруіңіз қажет. Әлеуметтік дәрежеңіз қандай болғанына қарамастан, жалпыға ортақ ережелерге бағынуыңыз тиіс. Қандай да бір күдік туындаса, жолаушының барлық жүктері толық тексеріледі. Мәскеуде қатты дауыл соғып, екі адам қаза тапты. 35 тұрғын түрлі деңгейдегі жарақат алды. Синоптиктер желдің күші 10 балға жеткенін айтады. Сағатына 90 шақырым жылдамдықпен жүйткіген жел үйлердің шатырын ұшырған. 1200-ден астам ағаш тұрлатты. 700 көлік бүлінді. Соңғы рет мұндай қатты дауыл Ресей астанасында 2018 жылы тіркеліп, 17 адам жарақат алған. Ал бұл жолғы дауылдан келген шығын бірнеше миллиард рубльден асуы мүмкін, дейді мамандар. Синоптиктердің болжауынша, Эдгар деп аталатын дауыл бүгін Челябі, Пермь облыстарында қайталануы ықтимал.
Қазақстанда экологиялық ахуалды жақсарту үшін автоматтандырылған мониторинг жүйесін құру бастамасы өзгелдердің де назарына аударып отыр. Бұл туралы Ташкент өткен халықаралық жиында айтылды. Орталық Азияда ауасы таза болашақ құру атты алғашқы аймақтық семинарға қазақстандық экологтар мен сарапшылар да қатысып, ұсыныстарын ортаға салды. Табиғат тазалығын сақтау бойынша елімізде атқарылып жатқан шаралар баршылық. Мәселен, ауаны ластаған алпауыт кәсіпорын айыппұлмен шектелмей, қоршаған ортаны бастапқы қалпына келтіруге міндетті. Бұл экологиялық кодексте жазылған. Ташкент өткен басқосуда экология министрлігі мен Қазгидромет ауа сапасын жақсарту бойынша Қазақстанның тәжірибесін алға тартты. Әр мемлекет өзінің саяси және экономикалық мүмкіндіктерін ескере отырып, өздері осы жолға түсуге жеке жоспар жасау керек. Шекара болғанмен ауаға шекара жоқ қой, ластану ол шекараға қарамайды. Сондықтан бізге барлығы ортақ. Орта Азияда тұңғыш өткізілген саяси диалог алаңына 5 мемлекеттің өкілдері, халықаралық сарапшылар мен экологтар қатысты. Іс-шара Біріккен ұлттар ұйымының қоршаған ортаны қорғау бағдарламасы аясында ұйымдастырылған. Тәжірибе алмасу алаңында қазақстандық мамандар экологиялық кодексте қаралған бірқатар озық бастамаларды айтты. Бұл халықаралық ұйымдар тарапынан жоғары бағаланған. Мы знаем, как атмосферный воздух не имеет границ. Іргелес орналасқан елдер болғандықтан ауа ортақ, сәйкесінше оның тазалығы біз үшін маңызды. Әсіресе ірі қалаларда атмосфераның ластануының алдын алу шараларын бірлесе жүргізу бастамасы өткен жыл қолға алынған. Бұл жиын соны биікте түсті. Нақты нәтижені жақын арада көреміз деген сенім бар. Мамандар сөзінше Орталық Азия елдері арасында ауа сапасы нашар мемлекеттер Өзбекстан мен Тәжікстан. Дегенмен бұл проблема өзге елдерді де айналып өтпейді. Сондықтан ауа сапасын бақылаушы ұйымдар, оның ішінде гидрометеорологиялық органдар тәжірибе алмасуға ниетті. Бұл бағытта Қазақстан көрші елдермен бірлесіп тың технологияларды енгізуге басымдық бермек. Базарқұл Отыншиева, Өзбекстан. Таза Қазақстан республикалық акциясы еліміздің барлық аймағында жалғасын тауып, жалпы халықтық экологиялық челленджге айналды. Оған Түркістан облысының жұртшылығы да белсенді қатысып жатыр. Айнұр Әбілқасымқызы тарқатады. Түркістандық Еркебұлан Мадиярұлы өзі сияқты жастарға ілесіп, шаға ауылында өткен тазалық шарасына қатысты. Аманат партиясы жанындағы жастар рухы жастар қанатының мүшесі әріптестерімен бірге қаланың кіреберісіндегі үлкен жолдың бойын тазартып, қоқыстарды жинап шықты. Сауран ауданы Түркістан қаласына кіретін үлкен бір қақпа десек болады. Осы қақпа маңында Түркістанның бірінші тазалығын және осы облыс орталығына деген жанашырлықты көрсетеді. Бұдан бөлек мұндағы қараусыз қалған ағаштар бар, одан бөлек жаңа көшеттер бар. Осы нәрселерге барлығына қамқорлықтың қажет екені көрініп тұр. Ауқымды шараға Сауран ауданының тұрғындары да атсалысты. Бұл аудан облыс орталығын қоршап тұрғандықтан жергілікті халыққа жүктелген міндет те ауыр. Мұндағы жұрт үнемі тазалыққа көңіл бөліп, үйлердің айналасы мен жолдың бойын тазалап тұруға тырысамыз дейді. Ынтымақ ауылының тұрғындары да аптап ыстыққа қарамастан бірнеше шақырымға созылған аумақты ретке келтірді. Қазір бізде 40 градусқа дейін ыстық болып жатыр. Таңғы сағат 9-дан түскі сағат 12-ге дейін 3 сағаттың көлемінде осындай тазалық жұмыстарымен айналысатын болсақ, дәу жолдардың бойлары, сосын ауыл округтің орталықтары, Түркістанға кіреберіс жерлердің барлығы тазалануға толық мүмкіндік бар деп есептеймін. Ал Түлкібас ауданындағы Пістелі ауылында өткен Таза Қазақстан акциясына телеарна ұжымы мен аудан әкімдігінің қызметкерлері қатысты. Елді мекендегі қураған ағаштарды кесіп, арам шөптерді отады. Тазалық шарасына шардаралық 50-ден астам спортшы мен ерікті қала тұрғындары қатысты. Олар көп қабатты тұрғын үйлердің ауласы мен ойын алаңдарын, көшелерді күл қоқыстан тазартты. Айнұр Әбілқасымқызы, Еркін Оразбаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Түркістан облысынан. Таза Қазақстан жалпыұлттық экологиялық науқан аясында Алматыдағы Іле-Алатау ұлттық табиғи паркінің аумағы қоқыстан тазартылды. 200 мың гектар жерді алып жатқан парктен былтыр 6 айдың ішінде 395 тонна қоқыс шығарылған. Ал биыл тазалық акциясының арқасында жарты жылдың өзінде демалыс орны 450 тонна қоқыстан тазартылыпты. Парк қызметкерлері техника бара алмайтын аумақтарды жинауға еріктілердің көмегі көп тиді дейді.
Таза Қазақстан акциясының аясында ұлттық паркке келушілер мен туристердің экологиялық мәдениеті артқанын, сонымен қатар еріктілердің, белсенділердің, студент, оқушылар, мектеп орманшылықтарының барлығы тартылғанын Таза Қазақстан акциясының өте қажетті дүние екенін айтқым келеді. Дәл осы Таза Қазақстан акциясы аясында Аманат партиясының мүшелері мен жастар рухы, жастар қанатының белсенділері Таза бейсенбі шарасына белсене қатысып жатыр. Олар қала маңындағы Қостанай тас жолын қоқыстан тазартты. 6 маусымда басталған шараға 30 мыңнан астам адам қатысқан. 3 аптада елдің бірнеше аймағынан 3,5 мың тоннадан астам қоқыс жиналды. Акция әлі де жалғасып жатыр. Қазақ киносының қоржыны тағы бір тарихи туындымен толықты. «Возрождение Арала» атты отандық фильм шынайы оқиғаға негізделген. Кино Арал теңізіндегі «Возрождение Аралында» орналасқан Бархан әскери базасындағы құпия операцияларды баяндайды. Қызықты хикаяға толы фильмді кинотеатрлардан көруге болады. Бұл кеңес мемлекетінің қолдан жасаған тумаса. Табиғат сұлулықты жаратады, ал адам құбыжықтар тудырады. Тарихи драманың ұраны осы. 1992 жыл қауіпті әрі өте қорқынышты. Әлем картасында бейнеленбеген Бархан әскери базасы. Ержүрек қазақ ғалымы биологиялық құпия қаруды сынау кезінде адамдардың өмірін сақтап, халықаралық апатты болдырмау үшін соңына дейін күреседі. Мен қуантып отқан нәрсе осы мәселенің елге көрсетілуі бірінші рет. Халық осыны білсе екен, таныс екен, көбірек көрсе екен деп ойлаймын. Бірінші мәселе бұл. Екінші мәселе ол киноның сәтті шығуы. Түсірілім біткеннен кейін шырмеде өзіңіз айтқанда дөп түсіп тұрсыз. Әттегенай мына жер былай болу керек деген сияқты ойлар мазалайды. Десе де ең мықты актерлардан құралған топ 6 ай түсірілімді абыроймен алып шықты дейді режиссер. Осы уақыт аралығында шығармашылық ұжым 100 мың шақырым жолды жүріп өткен. Фильм Арал теңізінің сұлулығы мен бәз баяғы қалпын көрсету үшін Маңғаз, Маңғыстау мен Асқақ Алатау бөктерінің көрікті жерлерінде түсірілген. Табиғатты аялау, қоршаған ортаны қорғау өз қолымызда. Кинода Арал теңізінің тартылуы экологиялық апатпен жергілікті халықтың күресуін барынша шынайы көрсетуге тырыстық. Әрі фильм ата бабамыздан мұра боп қалған туған жерді болашақ ұрпақ үшін аман сақтауға үндейді. Кинотуындының соңғы сәндеп безендіру, дыбыстау жұмыстары Лондон мен Лос-Анджелес қалаларында әлемдік кино мамандарымен жүргізілген. 1,5 сағатқа созылатын құпияға толы тарихи фильмді барлық кинотеатрдың кинопарк және киноплекс желілерінен тамашалауға болады. Жазира Оразқызы, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы. Қазақстан телерадио корпорациясы алғаш рет көрермендерге ашық есік күнін өткізді. Бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлері күніне орай ұйымдастырылған шарада қонақтар корпорацияға қарасты телеарналарға экскурсия жасап, бағдарламалар студиясымен танысты. Сондай-ақ экраннан көріп жүрген тележүргізушілермен және арна қызметкерлерімен тілдесті. Қазмедиа орталығында экскурсия көп өтеді, бірақ ашық есік күні бірінші рет ұйымдастырылды. Қазақстан телерадио корпорациясы ұйытқы болған шараға 20 адам келді. Көпшілігі Астана тұрғыны, арасында өзге облыстан келген көрермендер де бар. Қазір біздің қонақтарымыз Қазспорт телеарнасының студиясында жалпында жүргізушілер келген қонақтармен интерактивті ойын ойнатып жатыр. Арнайы осы студиялардың өз көзімен көріп, ерекше әсермен эмоция алып қайтуға арнайы келдім. Қазір біздің қонақтарымыз ақпараттың студиясында, олар осыдан бірер сәт бұрын жаңалықтар бөлімінің қызметкерлерімен сөйлесіп, материалдардың қалай әзірлену керектігі, эфирге қалай беру керектігі туралы біраз ақпарат алды. Ал қазір біздің бір қонағымыз студияға жайғасқан, өзін жүргізуші ретінде байқап көріп жатыр. Армысыз көрермен, эфирде ақпарат, сіздермен бірге Әуесхан Мерекеұлы. Тікелей эфирде қызмет ету өте үлкен жауапкершілікті талап етеді екен. Мен соны байқай алдым. Барша журналистердің үлкен еңбегін мен жоғары бағалаймын. Көрермендер Балапан телеарнасы мен ұлттық арна бағдарламаларының студиясын көріп, шығармашылық ұжыммен кездесті. Бірінші тәжірибеміз біз үшін өте пайдалы болады деп үміттенеміз. Себебі сіздердің пікірлеріңіз біз үшін маңызды. Жастар көбінесе, иә. Әдетте телевизияны әсіресе ұлттық арнаны үлкен кісілер көреді деп есептейді. Сіздердің мына жүздеріңізден, түрлеріңізден көрініп тұр. Біздің аудитория жастар қазір көп қосылып жатыр. Асылбек Данияр, Бахтияр Умаров, Мансұр Зияданов, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана. Әзірге осы, ал алда ауа райы болжамы.
Армысыздар, студияда Мөлдір Әбдірейм, назарларыңызға сенбі 22 маусымға арналған ауырай болжамын ұсынам. Солтүстікте жауын шашын, Петропавл мен Көкшетауда күнде 25-26, түнде 18-19 градус жылы. Қостанайда күндіз 0-ден 29, түнде 18, Павлодарда күндіз 32, түнде 21 градус жоғары болады. Орталықта Қарағандыда жаңбыр жауады, күндіз плюс 31, түнде плюс 18, Жезқазғанда күн ала бұлтты. Ауа температурасы күндіз 33 градус ыстықты, түнде 19 градус жылыны көрсетеді. Шығыста күн ашық, Семейде күндіз плюс 37, түнде плюс 19, Өскеменде күндіз 32 градус ыстық, түнде 13 градус жылы болады. Батыстың басым бөлігінде жауын жауады, сынап бағанасы Орал мен Атырауда түнде 20-22, күндіз 27-28 градусқа көтеріледі. Ақтөбеде күндіз 0-ден 33, түнде 17 градус, Ақтауда күндіз 26, түнде 24 градус жоғары болады. Оңтүстікте күн құбылмалы. Мәселен, Талдықорған мен Қонаевта жауын шашын, күндіз 32-34 градус ыстық, түнде 20-22 градус жылы. Қызылорда мен Түркістанда күн ашық, термометр бағаны түнде 22-25, күндіз 37-39 градусқа көтерілсе, Таразда жаңбыр жауып, күндіз 34 градус ыстықты, түнде 21 градус жылыны көрсетеді. Мегапостерге тоқталсақ, Шымкентте көшпелі бұлт шығады, күндіз плюс 36, түнде плюс 23, Алматыда аздап жауын жауық тимал, күндіз 0-ден 31, түнде 22 градус жоғары болады. Астанада да өткінші жауын жауады, ауа температурасы күндіз 29, түнде 19 градус жылыны көрсетеді. Назарларыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.